Атырау телеарнасының қызметкері Жаңылсын Төлеуғалиқызы Қазақстан Республикасы ақпарат және қоғамдық даму министрлігінің шешімімен ақпарат саласының үздігі атанды. Ол 1997 жылдың тамыз айынан бастап Қазақстан Республикалық телерадио корпорациясы акционерлік қоғамының Атырау облыстық филиалына бутафор қызметіне қабылданып, кейін бейнеқор меңгерушісі, эфир режиссері қызметтерін атқарған. 2006 жылдың 12 ақпанынан бастап эфирлік кестені жасақтайтын жауапты шығарушы лауазымында жұмыс істейді. Осы еңбектерінің нәтижесінде Жаңылсын Төлеуғалиқызы Қазақстан Республикасы ақпарат және қоғамдық даму министрлігінің құрмет грамотасы мен Қазақстан РТРК акционерлік қоғамы басқарма төрағасының құрмет грамотасы және алғыс хаттарымен марапатталған. Сондай-ақ 2022 жылы облыс әкімі Серік Шапкентовтің қолынан алғыс хат алған. Ал ағымдағы жыл Қазақстан ұлттық телеарнасының 65 жылдық мерейтойына орай мерекелік төсбелгіні иеленді. Бұқаралық ақпарат құралдары қызметкерлерінің кәсіби мерекесіне орай ақпарат саласының үздігі төсбелгісімен марапатталып жатырмын. Өте қуаныштымын. Осы салада 26 жыл қызмет еткен екенмін. Осы еңбегімді ескеріп, жоғарғы марапатқа ұсынып жатқан ұжым басшысына, ұжымға алғысымды білдіремін. Баршамыздың еңбегіміз жемісті болсын, сіздерге жұғысты болсын. Рахмет.